Жамбылда бас бұзарлар мешіттің тас талқанын шығарды. Қаскөйлер Алла үйінде асыр салып, астан кестен шығарып кеткен. Желеде жарияланған мұна бейне алғашқыда жедел тарағанымен кеден бірден өшірілді. Желде ескен жағымсыз жайтта бұзақылар еш қымсын бастан. Мешіт терезелерінің бәрін шағып, тіпті Құран кітаптарына дейін шашып кеткен. Есік терезелерін мешіт мүлкін әбден талқандаған. Стекла разбили, шторы, муры, короче, все разбили. Уф. Книги, все разбросали, еще чуть-чуть убрали. Оқиға Қордай ауданындағы Сарыбұлақ ауылында орналасқан құлшылық үйінде орын алған. Кейінірек белгілі болғандай, тәртіп сақшылары оқиғаға қатысы бар. Делінген Жданов ауылының тұрғынын құрықтаған. Ол бұзақылыққа барғанда ішімдікке сылқия тойып алған көрінеді. Ал оның бұл әрекеті жанармай бекетінде орналасқан бейне бақылау жүйесіне түсіп қалған. Тәртіп сақшылары бұл оқиға бойынша әзірге тіс жармай отыр.